Павлодар облысында жұмысшы мамандықтар бойынша білім алып жатқан колледж студенттері тегін оқитын болады. Тілші материалы. Павлодардағы қызмет көрсету және тамақтану колледжінің студенті болашақ аспаз тілеген Дүйсенбай енді оқуын тегін жалғастырады. Мемлекет қолдауының шарапатын сезінген ауыл баласы бұдан былай оқу ақысына кететін 100 000 теңгесін үнемдейді. Сабағын жақсы оқыса, ай сайын алатын 17 000 шәкірт ақысы тағы бар. Отбасымызға деген өте күшті көмек болып тұр. Өйткені біз тегін оқимыз және өз қалаған мамандықтарына тегін оқуға түсуге болады. Мүмкіндік жасалып тұр. Ендігі арманым шеф-повар болу. Бұл колледжде 5 мамандық бойынша маман даярланады. Олардың қатарда аспаз, калькулятор, кондитер сынды қоғамымызға қажет мамандықтар бар. Здорово, что наше государство сегодня помогает учащимся рабочей профессии. Мемлекет жұмысшы мамандықтар бойынша білім алып жатқан студенттерге зор көмек көрсетуде. Ол қыздарымыз енді тегін оқиды. Әлемдегі күрделі экономикалық жағдайға қарамастан, біздің елде мейрамханалар мен кафелер ашылуда. Бұл жерлерде аспаздар мен кондитерлер аса қажет. Өңірдегі 50 жылдан астам тарихы бар қызмет көрсету саласы колледжінің студенттері де бұл игілікті істің шапағатын көруде. Аймақтағы танымал тігіншілер мен шаштараздар және модельерлер осы оқу орнының түлектері. Тегін білім алуға қол жеткізген болашақ шаштараз Динара Закир де келешекте өз сұлулық салонын ашуды көздейді. Бізді бюджетке көшірген соң, бұл бізге өте үлкен жеңілдік әкелді. Енді мен осы мамандығыммен ары қарай жүре беруге ойым бар. Және өз шаштаразымды, бизнесімді ашуға ойлаймын. Қазіргі кезде Ертіс өңірінде 4,5 мыңнан астам ұл қыз 25 мамандық бойынша білім алады. Қуантарлығы, олар облыстың еңбек нарығында жоғары сұранысқа ие. Оқу орындары болашақ жұмыс беруші кәсіпорындармен келісім шартқа отырған. Сондықтан түлектердің барлығы екі қолға бір күрек табатынына сенімді. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Алексей Амельницкий. Хабар Павлодардан.